он бірінші есабымызда қайтеміз он бірінші есабымызда ұнма бөлім береміз он бестен он 15 нешеге көбейтсек он бес болады десе бірге 5 неше көбейтсек он бес болады десе үшке 3 нешеге көбейтсек он бес болады десе беске демек бірді үшке көбейтіп минусымен жазамыз минус үш плюс мынаны мынаа көбейтеміз үшке и мынаны көбейтіп мына белгісімен жазамыз минус беске сол уақытта мына үш пен мына үш қысқарып кетіп минус бес бөлінген он бес қалады бесті беске бөлсең бір болады он бесті беске бөлсең үш болады бұл дегеніміз минус бір бөлінген үш бұл қайсы вариант дейтұғын болса б варианты екен 12 екінші сабмызда бірінші бір бөлінген үштің өзін жазамыз көбейтілген минус екі бөлінген жетінің өзін жазамыз бөлуді көбейтуге айналдыру үшін екінші бөлшектің орын алмастырамыз минус тұра берет алдында 42 асты бетіне бес түсіп кетеді тасырма тең одан кейін бір бөлінген үштің өзін жазамыз ынақ өзін жазбаймыз да қысқартып алайық бірінші минусқа минус, -минус көбейтілсе плюс болады қырық екі менен жеті қысқарады жетіні жетіге көблсең бір қырық екіні жетіге алты со алты менен ә, мына жақтағы үш қысқарып кетті мына жаққа бірден төбеге екіден болады демек астында бес қалды үстінде екі көбейтілген мына екі көбеймесі төртті береді минусқа минус, -минус көбейтілсе плюс болып бұл төрт бөлінген бес деген вариант болаты екен бұндай вариантымыз бізде де е варианты болатығын екен 13 үшінші есабымыз номірі он бірінші эсабымызға ұқсас видеоны артқа қайтарып көре береміз демек он төртінші есабымызды не қыламыз бірінші бір бөлінген үштің өзін көшіріп ала береміз екінші бөлшектен көшіріп ала береміз үшінші бөлшекті бөлуді көбейтуге айналдырамыз қырық екі төбеге бес асты бетінен шығып кетеді сөйтіп қырық мен жеті қысқарады жетін жетіге бөлсек бір қырық екіні жетіге бөлсек алты болады алты мен үшті қысқартамыз мынаған бірден төбеге екіден демек алды бетінде минус тұра береді екіге екі көбейтілсе төрт болады асты бетінде бес болады екен бұл минус төрт бөлінген бес бұндай берінген вариантымыз біздеде с варианты болатығын екен 15 бесінші есабымыз номер он бірінші есапқа ұқсас видеоны артқа қайтарып көре береміз он алтыншы есабымызда бірінші минусқа минусты көбейтетін болсақ плюс болады бірінші бір бөлінген үш көбейтілген минус екі бөлінген жетін көшіріп ала берейік себебі бөлуді көбейтуге айландырып алуымыз керек 42 төбеге 5 асты бетінен шығып кетеді белгісін көбейтетін болсақ плюс болады плюс деп жазып қоя берейік 42 мен жеті қысқарады жетіні жетіге бөлсек, бір 42 екіні жетіге бөлетін болсақ 6 болады сол 6 менен мына үш ге бөлсек, 1, 6 бір 3-ге бөлсек екі болады енді екі 2 көбейтілсе төрт болады асты бетінде бес қалады екен мына минус қа көбейтіп алды плюс болды белгісі плюс болады мұндай делінген вариантымыз б варианты 17 жетінші эсабымызда 2 көбейтілген ә, минус дәрежені плюс дәрежеге айналдыру үшін бір бөлінген қылып алуымыз керек сол кезде мына екіміз плюс екіге айланады плюс ә, мына екіні орын алмастырып жіберетін болсақ мына минустен құтылуға болады яғни ті төбеге екіні асты бетіне шығарып жіберіп сыртылай плюс дәрежесі болып кетеді минус енді мына бөлшегіміз қалаген санның нөлінші дәрежесі дейді қалеген санның дәрежесі 1-ге тең болады енді дәрежеге көтеріп шығамыз мына екі төбесіне өйтіп кетеді екі төрттің квадраты он алты қосылған мынаны дәрежеге көтереміз үштің үшінші дәрежесі жиырма жетіге тең екіні кубқа көтеретін болсақ сегізге тең болады минус бірді бөлшекке андап қоямыз бір бөлінген бір ума бөлім бұл жерде он алтыдан он алтыны бірге көбейтсек он алты болады сегізді екіге көбейтсек он алты болады бірді он алтыға көбейтсек он алты ғой екен енді мынаны мынаған көбейтеміз екі плюс жиырма жетіні екіге көбейтетін болсақ елу төрт минус он алтыны бір көбейтетін болсақ он алты болады тең он алты мынаға мынаны қосатын болсақ елу алты елу алтыдан он алты алатын болса қырық деген жауап болатын екен бұл қысқарған кезде асты түсті төртке бөлінеді ғой үстін төрт сегізге қысқарады ғой мынаны сегізге бөлсең бес болады мынаны сегізге бөлсең екі болады бес бөлінген екі бесті екіге бөлетін болсақ екі бес яғни бестің екі арым екен Бұндай делінген вариантымыз бізде 17-ші сапет D да, варианты. 18-ші сапымыз номер 17-ге ұқсас тасылап кете береміз. 19-ші сапымызда бірінші бөлшектің үсті бетіне сапа 5-тен бірді алсақ 4 қалады. 7-тен 3 алынса 4 қалады. 3-тен 3 алынса 0 қалады. 3-тен 1 алынса 2 қалады. Бөлінген 4-ті. Бөлінген ә, 500, он бір бөлінген бір қылып бөлшекке айналдырып керек бөлуді тең бөлшекке айналдырып алуымыз керек енді, бұсақ, е, маса, біретті, бұлады, бес жүз тең енді бөліп жіберетін болсақ неше қалады я болмаса қысқартып жіберейік та астын үстін төртке қысқартайық астын төртке бөлсек бір болады үстін төртке бөлетін болсақ бестен бірден бірден бес жүз он бір болады бөлуді көбейтуге айналдыратын болсақ бір төбеге бес асты шығып кетеді минус бір бес жүз он бір мен бес жүз он бір қысқарады бір қалады бір қалады демек төбесінде бір астыетінде бір қалады минус бір бірді бірге көбелтетін болсақ бір бірден бірді алатын болсақ нөль мұндай вариантымыз біздерде он тоғызда б варианты болатығын екен жиырманшы сабмызда тоғыздың квадраты үштің бесінші дәрежесі сексен бірдің квадраты болады біздер һәммесін үшінші дәрежеге әкеліп алуымыз керек тоғызды үштің квадраты сұртылай квадрат деп езаман көбейтілген үштің бесінші дәрежесі 3-тің үштің төртінші дәрежесі деп езаман сұртылай квадраты тең үшті ә, мына екі дәреже арасында қаусырма бар болған үшін олар көбейтіліп кетіп үштің төртінші дәрежесі болады дәрежесі үштің дәрежесі тең қосылып кетіп үштің дәрежесі кет, тикарлары болатын болса дәрежелері еді Демек, бірнеше дәрежесі қалады яғни тоғыздан сегіз алынса бір қалмай ма демек бұндай вариантымыз де б варианты болатұғын екен үш деген